Жайық өзеніндегі балық өліміне байланысты 10 сауал. Балық өлімі қашан басталды? Балық өлімінің бірінші белгісі 2018 жылдың 2-ші желтоқсанында тіркеліп, 2018 жылдың 9-ші желтоқсанына дейін жалғасты. Қазір балық өлімі бар ма? Жоқ, қазір балық өлімі жоқ. Жиналған өлі балықтар арасында жаңа балық қаңқасы табылмады. Неге балық қазір қалқып шығып жатыр? Желтоқсанда өлген балықтар мұзға қатып қалған, күн жылыған соң су бетіне қалқып шығып жатыр. Оны тазалаумен кім айналысуда және бүгінге дейін қанша тонна балық өлді? Бүгінгі күнге дейін 108 тонна балық жиналды. 103 тоннасы 2 бекіре зауытынан, қалған 5 тонна жайық өзенінен. Жайық өзенінен қаншалықты жиі сынама алынады, ол қандай сынамалар? Су сынамаларын аптасына 2 рет қоғамдық денсаулық сақтау департаменті, экология департаменті және Қазгидромет алады. Су сынамалары бір қалыпты және тұрғындар мен жануарларға қауіп төндірмейді. Балық сату нүктелері қалай және кім арқылы бақыланады? Полиция мен ветеринарлық қызметкерлер арқылы бақылауда. Балық тек сатуға рұқсат қағаздар арқылы сатылады, сонымен қатар әрбір нарықта сатып алынған балықты тегін тексере алатын ветеринарлық зертханалар бар. Өзендегі өлген балықтар қалай тазартылады? Тазалау жұмыстарына арнаулы автобаза мен Атырау облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі мекемесінің қызметкерлері мен еріктілер қатысады. Жақын күндері өзен мұзы еріген соң арнайы техника көмегімен балық аулау кооперативтерінің мамандары іске кіріседі. Өзен өзендегі балықты қалпына келтіре ме? Сарапшылардың бағалауы бойынша көктем мен жазда жайық пен қиғаш өзендерінің арналарында балық саны өседі. Бұл табиғи халықты қалпына келтіруге ықпал етеді. Бұрын осыған ұқсас балық өлімі болған ба? Жайық өзенінде осындай жағдай өткен ғасырдың 80-ші жылдарында болды. Балықтар белгісіз заттардың шығуынан қырылды. Сондай-ақ сол кезде қалың мұздың және үлкен қар жамылғысының кесірінен балық қатты. Көктемнің уылдырық шашу кезінде өзен балықтары қалпына келтірілді. Жағдайға кінәлі адам қашан анықталады және залалды кім төлейді? Балық өлімі тіркелгеннен кейін 2 қылмыстық іс қозғалады. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл оқиға кінәлілерді анықтайды. Полиция қызметкерлері мен ветеринарлар балық өлімдерін өткізу пунктін бақылайды. Халық арасында балық немесе су арқылы улану жағдайлары тіркелмеген.